Gaming'da KZ. Бүгін біз бұл видеода ешқандай ойын, ешқандай әзіл болмайды. Бүгін біз бұл видеода көптеген тыйым салынған ойындар жайлы айтатын боламыз. Бұған не істесеңіздер де өздеріңіз білесіздер. Лайк баспасаңыздар да мейлі, ұнамаса да мейлі. Бұл видеоны сіздерге ескерту үшін айтып жатырмын. Сондықтан сақ болыңыздар. Бұл ойынды көп ойнамаңыздар. Бұл адам денсаулығына кері әсерін тигізуі мүмкін. Ендеше бастаймыз. Бірінші тыйым салынған ойын бізде Mortal Kombat. Mortal Kombat ол ең қауіпті ойындардың бірі. Неге десеңіз, бұл ойын аса қатты қаншелігімен көптеген елдерге тыйым салынған. Міне көріп отырғандарыңыздай бұл өте қауіпті. Түрлі адамдар бұл жақта адамдарды өлтіріп қырып айтады. Бұл ойынды ойнамасаңыз да естігендеріңіз бар шығар. Бұл өте қызықты, бірақ өте қауіпті. Міне осылай өте қауіпті ойындардың бірі. Бұл ойын көп елде тыйым салынған, мысалы ақш-та, оңтүстік Кореяда және Америка құрама штаттарында тыйым салынған. Өйткені бұл ойын аса қаншелігімен танылған ойын. Ал келесі ойын бізде GTA. GTA өте қауіпті ойындардың бірі. Неге десеңіз, бұнда түрлі қаншерліктер көптеген адамдарды өлтіреді. Тіпті полицияға да ұсталасыз. Мұнда көптеген ақша тонау, банк тонау, тіпті адам өлтіріп машинасын ұрлап алып кетуде бар. Бұл ағылшын тілінен аударғанда GTA деген сөз біреудің автокөлігін ұрлап әкету. Бұл ойынды ойлап тапқан ең бірінші Rockstar компаниясы. Бұл ойынды көптеген елдерде тыйым салынған. Мысалы, тағы да айта кетейік, ақш-та және тағы басқа елдерде тыйым салынған. Мен оны ақш-ты ғана білемін, басқа елдерді білмеймін. Ендеше келесі ойынға кеттік. Ал достар, келесі ойын бізде қауіпті ойын Call of Duty. Бұл ойын Америкада шығарылған. Бұл ойынның қауіптілігі адамды қаншерлікке, тіпті соғысқа үйретеді. Тіпті мына әскери адамдармен бірге адамдарды өлтіріп, соғысқа жаған етіп, өз үйіндегі адамдарды өлтіруге дейін барады. Бұл ойынды қызық болғандықтан елдің бәрі ойнап көрген шығар. Ойнамасаңыз да білет болды, не істеген боласыз. Бұл ойын адамға өте қауіпті деп саналған. Бұл ойын көптеген елдерде тыйым салынған. Мысалға айтып кетсек, Еуропа, Франция деген елдерде тыйым салынған. Өйткені ол елдерде бұл ойынды ойнаған адамға айыппұл салады 50 мың теңгедей. 50 мың теңгедей айыппұл немесе соттатып жіберуі мүмкін. Келесі ойынға. Біздің келесі ойын бізде Флешка. Бұл ойында адам көптеген есірткілерді қолданып, түрлі адамдарды өлтіріп, тіпті біреу көптеген үйлердің ішіне бомба қойып жібереді. Енді сол үшін бұл ойын аса қауіпті деп саналған. Енді достар, бүгінгі видео сіздерге ұнады деген ойдамын. Сіздерге бұны лайк басу үшін немесе өтірік ойдан қарастырылды деп ойламаңыздар. Бұл ойындар шынымен де қауіпті. Сондықтан ойындарға құмар болмаңыз, тек қана жақсы ойындар ойнаңыз. Мысалы, шахмат деген сияқты сондай ойындар ойнап, миыңызды дамытыңыз. Онда сол лайк басып кетеміз.